Жаңа оқу жылында ОБТ-ның форматы өзгермейді. Әдеттегдей түлектер тесті үш тілде де тапсыра алады. Ал шет тілін меңгергенін растайтын халықаралық сертификатқа ие болған оқушыларға жақсы жаңалық бар. Олар бейіндік пән бойынша тесттен босатылады. 2019 жылғы мектеп бітіруші түлектер ұлттық бірыңғай тестілеуді 4 рет тапсыруға мүмкіндік алады. Ол үшін қаңтар, наурыз, маусым мен тамыз айларында өтетін байқауға алдын ала өтініш берсе болғаны. Ескере кететіні, ондай жағдайда сіз тек құжатыңызды жоғары оқу орнының ақылы бөліміне тапсыра аласыз. Егер грант ұтып алғыңыз келсе, маусымдағы негізгі сынаққа қатысуға да болады. Мұның бәрі оқушының эмоционалдық тұрғыда шаршамау үшін жасалған жағдай, дейді білім және ғылым вице-министрі. Естеріңізге сала кетейік, 2018 жылы грант саны 69 мыңға жетті. Бір орынға 4 талапкер құжат тапсырған. Келер жылы бұл көрсеткіш көбеюі мүмкін. Биылғы жылдан бастап, егер ағылшын тілін тапсырам дегендер жаңағы профильді пәні ағылшын тілі болса, онда олар тек қана осы біздің ұлттық бірыңғай тестілеу орталық өткізетін тестін ғана тапсырып қана емес, егер халықаралық жаңағы IELTS, TOEFL сияқты сертификаттары болса, оның мерзімі жарамдылығы болса, онда әрине де сол сертификатты тапсырып, тиісті балын ала береді, онда біздің жаңағы ағылшын тілі бойынша пәні бойынша емтиханды тапсыру керек жоқ болады.